Мен Бекманова Айжан, Қостанай облысы Ұлы дала ұрпақтары қоғамдық бірлестігінің белсенді мүшесімін. Сіздерге ұлы ақын Абай Құнанбайұлының «Осы қымыз қазаққа» атты өлеңін оқып бермекпін. Осы қымыз қазаққа, мақтанын ба, асын ба? Қымызды басар артынан, етті ярма қасында. Бойына сіңіп өрт болған қызба бастық жасында. Қызылшыл семіз жас қымыз бір үлкен борыш басында. Жуасты мінде, айран іш, жоқ немеге шатылма. Ұры залым қуларға нысанаға шаншылма. Жылқыны аңдып ұры жүр әр төбенің тасында. Ой көзімен қарасан, қойдан жылқы асылма. Мақтанға бола жиям деп, жылқы үшін жұртқа бас ұрма. Қымыз семіз дегеннің бір мақтан ғой, жасырма. Мақтан қума, керек қу, ойсыздарға қосылма. Қойнында ақша, қолда қой, күзетке оңай шошынба.